Павлодардың көркем өнер мұражайында елден ерекше көрме ашылмақ. Енді көрермендер анималистік жанрдағы өнер туындыларын тамашалай алады. Ғажайып көрме мұражайдың жарты ғасырлық мерейтойына арналып отыр. Мұндағы суреттер мен мүсіндердің көптігінен көз талады. Осы құндылықтарды көздің қарашығындай сақтап келген мұражай қызметкерлердің еңбегі туралы айтпай кетуге болмайды. Антонина Иларионовна үшін әрбір жәдігердің орны бөлек. Еңбек ардагері мұражайда табан аудармастан 40 жылдан бері еңбек етіп келеді. Музейдің жұмысшылары қорда сақталған жәдігерлерге өз баласындай қарайды. Біздің қорымыз өте бай. 5850 туынды сақталған. Көрмеге жәдігерлердің түп нұсқалары қойылған. Бұлардың барлығы қайталанбас әсемдігімен ерекшеленеді. Бұл көрменің ерекшелігі осыдан бірнеше жылдар бұрынғы, ондаған жылдар бұрынғы жасалынған ыдыстар, қол өнермен жасалынған, өзінің қолтаңбасы қалдырылған, қазір бұндай құнды заттар бізде кездеспейді. Сонысымен таң қалдырады. Жәдігерлердің басым бөлігі жануарлардың шағын мүсіндерінен жасақталған, бірін-бірі қайталамайды. Ерекше техника қолданылған, мұна мүйіз тұмсыққа қараңыз, өте керемет жасалыпты. Көрмеге Қазақстан мен Ресейде, Украина және Арменияда жасалған жәдігерлер қойылды. Биыл Павлодардың көркем өнер мұражайына 50 жыл толады. Жылқы жылында мұнда көптеген мерейтойлық көрмелер ұйымдастыру жоспарланып отыр. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Алексей Мельницкий, Павлодар.